Түймебаев мырза бұл жолы жоспардан ауытқы да. Әдеттегде алдын ала дайындалып қойған орындарға ғана емес, халық көп шоғырланған жерлерге барып тұрғындардың уәжін тыңдады. Атакент тауындағы автовокзалға ат басын бұрған аймақ басшысы әдегенен мұндағы көріністі сын қалды. Әкімді көре сала жұртшылық ауылдықтарды алаңдатқан өзге де әлеуметтік проблемаларды жеткізді. Халықтың жағдайын жасасын, жол өте нашар бізде. Тамақтандыру орындарының сыйқы мынау. Қарақұрым халық кірден көрінбей тұрғаны орындарда жүрек жалғап отыр. Өңір басшысы автовокзалдағы ахуалды реттеуге бір ай мерзім берді. Қазірді бүкіл прессаның көзінше бүкіл автовокзалды жөндеу, асфальттау, тазалау, және келтіру қысқаша уақыттың ішінде бітіруге болады. Егер болмаса, біз барлық үкіметке тиісті шаралардың бәрін қолданамыз. Жетісай қаласы жастар көшесіндегі мына қос қабатты үйлер күйреп тұр. Тұрғындар ауыз суға жармайды. Сыртқа шығарылған кәріз жүйелерінен қиналған жұртшылық өңір басшысына мұңын шақты. Қазір біз осы жерде екі жерде қазір үлкен туалеттерді алдырып босқызып, екі жерде қазір көреміз салдық. Бұларды қазір салдырамыз. Бұл осы туалеттер бар жерде. Жаңбыр жауса мүмкін емес жүру, мүмкін емес. Олар канализация қазғанда балдарымыз неғылып қалады, көміліп. Қазір орнына келтіру керек. Осылайша іссапар барысын өзгерткен өңір басшысы бірқатар түйткілдерге қанықты. Кемшіліктерге жол берген жергілікті билік өкілдеріне халыққа ыңғайлы жағдай жасауды тапсырды. Мақпал Рыспаева, Константин Гавшев, Ербол Мақашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.